18-ші ғасырдың басы Қазақ елінде ішкі саясат құлдыраған кезең еді. Бұл көрші алпауыт мемлекеттердің саяси ойындарының салдары еді. Батыс пен солтүстіктен жүздеген шақырым жерді патшалық Ресей басып алса, Алтай өңіріне Қытай қадалып отырған болатын. Жері тарылған қазақ арасында жайылым үшін жанжалдар басталды. Осыны пайдаланған Ресей кіші және орта жүздің біраз би сұлтандарын өзіне бодандап үлгерді. Бодандық бұғалығы салынбаған бір ғана өңір Жетісу болатын. Қадым замандардан бері Ертіс дариясының бергі жақ бетін біз, ал арғы жақ бетін Ресей иемденіп келе жатқан еді. Енді соңғы алған мәліметтерге қарағанда орыстар Ертістен бергі жаққа өтіп, біздің діндестеріміздің жерінде құрылыстар жүргізуде. Осы жағдайға байланысты біздің ханымыз сіздердің өкілетті адамдарға осы хатты жолдай отырып, бұл құрылыстардың себебін сұрауды бұйырды. Сіз бұл істі жоғары мәртебелі патшаның бұйрығымен атқарып отырсыз ба? Өкімет орындарына мәлімет беру үшін мені осы мәселеге байланысты хабардар етуіңіз сұраймын. Мына бір жапырақ хаттан Қоқан хандығының мақсатын анық түсінуге болады. Және де Қоқанның осыған дейін қазақты илеген құбыжық отаршы сипатындағы образына көлеңке түсетіндей. Қанша десек те, Қоқан хандығына қараған қазақтың әлеуметтік саяси жағдайы Ресейге бодан болғандардан дұрыс еді. Алым-салық болғанымен әр ру өзіне тиесілі өлкеде еркін өмір сүрді. 1811 жылы сол тыныштық бұзыла бастады. Себебі Ресей Өскемен, Семей, Сергиополь бекіністерінің іргесін қалауға кірісті. Қоқан хандығы атынан Батыс Сібір генерал-губернаторына жолданған сәлемдеменің мазмұны осыны меңзейді. Көп ұзамай омбыдан Ташкентке жауап хат жолданады. Ұзақ жылдардан бері қазақ даласында патша үкіметінің билік жүргізіп келе жатқаны алдағы уақытта бұл аймақты да Ресейге қосатын жоспарларын бүкпесіз білдірген. Көптеген ғасырлардан бері Ұлы Ресей империясы қырғыз-қазақ халқын және солтүстік теңізден Қара теңіз аралығындағы үлкен кіші тайпаларға билік жүргізіп келеді. Ал қазақ даласы сауда салығынан тысқары Қоқан әкімдігіне салық төлегендігін, оларға бойұсынғандығын ешкім білмейді және бұл туралы мәлімет жоқ. Жетісу жері зор қыспақта қалды. Десе де қазақтың соңғы ханы Кенесарының 1846-47 жылдары дәл осы өңірге ығысуы бұл өлкеде азаттық болғанын байқатады. Бірақ отаршы шеңгелі бүріп келе жатыр еді. Үш елдің ортасында ғой, біреуі Қытай, Цин империясы дейміз, біреуі Ресей, біреуі Қоқан хандығы. Осы үш империяның ортасында олар жүрген. Сонген осы үш елменен қатынас болған, шайқас та болған дегендей. Бірақ сауда да болған. Сонген енді амалсыз бұл үш елменен қатысып жататын. Қиын уақыттарда кейде олар біреу қыса, біз сендердікеміз, біз басқа елдікіміз деп айтатын уақыттар болды. Негізі отаршылық идеясының қалай өрбірін дөп болжаған Абылай хан. Ол сонау 18-ші ғасырдың орта шенінен бастап, шығыс пен оңтүстік шығысқа қазақты қалың қоныстандыруды мықтап қолға алған. Бір дәлел Ержәнібек бастаған Абақкерейдің Тарбағатай, Сауыр Алтайға орнығып алуы. Қазақ көп жер жаудың қанжығасында кете қоймас деген мақсатты осыдан айқын байқаймыз. Абылай хан өсиетімен ұлдары Әділ мен Сөк Жетісу өлкесіне келіп орнығып еді. Сөк Сұлтанды біз ағылшын жиһангезі Томас Аткинсонның 19-ші ғасырдың орта шенінде қапалда орда құрған жеріне келіп салған суретінен білеміз. Бұл қапалдың солтүстіктегі станциялардың астанасы деп атала бастаған кез еді. Өйткені Абакумов 1846 жылы дәл осы жерде ұлы жүз рубасыларын жинап, зордың күшімен Ресейге адалдыққа хат жаздырған. Сөк Сұлтанның Қоқанмен де Ресеймен де тілдесіп, жыландар баған сыбызғышыдай саясат жүргізгенін екі тарапқа жазған хаттар айғақтайды. Ұлы жүз сұлтаны Сөк Абылай ханұлын Томас Аткинсон 80 жасқа келіп қалса да атқа ширақ отыратын, қарсыластарын аямайтын қату адам ретінде сипаттаған. Жетісуда Абылай ханның ұрпақтары билік алған.
неге десеңіз, 21-24 жылы кім қайтыс болғаннан кейін Уәли хан оның хандығын жойды ғой Омск. Содан кейін Абылайдың ұрпақтары, одан да бұрын Абылайдың ұрпақтары бірінен соң бірі осында көше бастады. Солардың бір баласын Абылай хан өзі ертіп алып келген әділді қайтыс болар алдында. Дегенде сөйтіп Жетісуға әкіп, мына кісілер азаздап Жетісуде билікті қолдарына ала бастады. Бұл жерде жергілікті үйсін дулаттар да күшті болды. Дулаттардың үйсіндердің билеушілері олар Абылай ханнан бұрын болған. Содан кейін әрине араларында біраз түсінбеушілік болды. Патша бұйрығымен Жетісуда қапал, верный бекіністері салынып, жазалаушы әскер жеткеннен кейін Ресей ықпалы күрт күшейді. Енді шекаралас аймақтарды айқындап алу саясаты басталды. Бұл кезеңде Қытайда жалаңдап тұрды. Сондықтан қазақ әміршілерінің түрлі айла амалға баруына тура келді. Ресей пәрменімен үш аға сұлтандығы енгізілді. Соның біріне Тезек төре Нұралыұлы аға сұлтан болады. Абылай ханның шөбересі. Тезек төре тарихи аренада 1840 жылдардың орта шенінде пайда болды. Осы кезеңде Хәкімбек сұлтан қайтыс болып, соның орнына Албан Суан болыстарының сұлтаны болды. Тұмағымда несі болған бір моншақ, көк моншақ. Хәкімбектікі қызыл болған, шоқан айтып қалды. Оның сол тасы, моншағы, төбедегі қалпағының. Ол ана не деді, көк деді, қызыл емес. Соған қарағанда тезек билікті қолына тікелей оған келген жоқ, ол біраз әрекет жасады. Соның ішінде Хәкімбектің олы Дүрәлі 16-ға жетті толмапты, содан кейін ол бала деп мына кісі билікті қолына алыпты. Бұл кезеңде Албан Суан Қытайға салық төлеп отырған, сондықтан оған тайша атағы берілген. Клара Хафизова айтқан көк дөңгілік сол атағын білдіреді. Бірақ тезек төре саясат желі қалай соққанын дөп байқап, 1847 жылдан бастап орыстармен тілдесе бастайды. Солардың қолдауымен 1850 жылы Ұлы жүздің аға сұлтаны болып сайланады. Оны мұндай жауапты қызметке Батыс Сібір генерал-губернаторы тағайындайды. Төре қызметке тағайындалған соң 8 жылдан кейін поручик шені берілді. Бас аяғы 4 жылдың ішінде полковникке дейін көтеріледі. Тезек Абылайханов 1858 жылы поручик, 59-да капитан, 1861 жылы подполковник, 63-те полковник шенін алады. Елге сөзі жүретінен шен-шекпенді аямау отаршының құрық бойламас көп қулығының біреді. Тезек төрені де тек шенмен жарылқаған жоқ. Төсінде салпыншақпен толтырды. Атап айтсақ, күміс семсер, алтын белбеу мен екінші дәрежелі Святой Станислав орденін таққан. 1863 жылы шілде айында құсмұрынға жеткен Қытай әскеріне тойтарыс берген үшін ерлігі үшін деген жазуы бар қылышпен марапатталады. Бұғанға дейінгі көп зерттеушілер тезек Ресей империясынан шен-шекпен алды, соларға қызмет етті деп айтып келсе, ал соңғы деректер бойынша қарап отырып, оның көп жағдайда өзінің ұлттық мүддеге қызмет еткендігін архив деректері растап отыр. Әсіресе мына 1821-61 жылы мына Ұзынағаш түбіндегі болған шайқаста тезектіңге сол кездегі полковник Колпаковский сый сияпаттар беріп отырып, өзін қолдауға және қоқандықтармен шайқаста шақырған болатын. Бірақ тезек уәдені бергенмен де шайқас аяқталғаннан кейін өзіне тесел жасақпен келген. Мұнда қарап отыратын болсақ, Ресей империясының отарлық саясатын жақсы түсінді. Ұзынағаш түбіндегі майданға тезек төренің неге кешуілдегенін түсінуге болар. Өйткені соңғы кезде ол шайқасқа тек қоқандықтар емес, орыс отаршыларын ығыстырып шығаруды көздеген қазақ пен қырғыздың рулары да қатысқаны белгілі болды.
Демек, бұл соғысқа да тарихи бағасын берер уақыт келді. Өз қарамағындағы халық Колпаковскийдің жасағына қарсы соғысып жатқанда, қылыш ұстап жазалаушы әскермен бірге шабу төреге абырой әкелмес еді. Оның үстіне дәл осы айқас алдында Дулат Султаны Әли Әділов Қарғалы өзені бойында құрылтай өткізіп, Колпаковский ол көтерген Верный бекінісінің қазаққа тұзақ екені ашық айтылған, және султандар қоқандықтардың жеңгенін іштей тілеген. В 1869 жылы Колпаковский Түркістан генерал-губернаторы фон Кауфманға ресми өтініш жазады. Онда полковник Тезек Аблайхановты мінсіз қызмет үшін губернатор жанындағы ерекше тапсырмалар жөніндегі қызметке қабылдауын сұрайды. Бірақ Кауфман Тезек Аблайхановқа өмірлік зейнетақы тағайындалғанын, оған берілген марапаттың аз еместігін алға тартып, оны жаңа қызметке қабылдамайды. Оған қоса осы хатта аға Султан Тезекке қарайтын халықтың болыстыққа қалай бөлінгені туралы мәлімет жинауды тапсырады. Артынша облыстық басқарма генерал-губернаторға мынандай ақпарат жолдайды. Султан, полковник Тезек Аблайхановтың бұрынғы төлеңгіттерін оңтүстік қапал қайта құру комиссиясы Алтынемел және Барахудейр болысы ауылдарына бөліп, олар сөйтіп Жалайыр, Қаңлы, Суан, Қоңырбөрік және Албан руларымен араластырылды. Қазір олар осы екі болыс құрамындағы азшылықты құрайды. Ал Тезек Султанның өзі болса, Бейсенбі болыс басқаратын Алтынемел болыстығының бір ауылымен бірге көшіп қонып жүр. Соңғы кезде ол болыс басқарушысының ашық жауына айналған. Тіптен өзі бірге көшіп жүрген болыс ауқымында да әбден әлсіз. Бұл хаттан Колпаковскийдің басқа сұлтандардың қарамағындағы руларды қосып беріп, қырқыстыру арқылы Тезекті қасақана әлсіреткенін байқаймыз. Сексеуілді сексеуілмен ұрып сындыру тәсілі деген осы. Сонымен қатар, Колпаковский дәл осы құпия хатта Тезек төренің соңына адам салғанын, бұдан былай оның әрбір қадамы бақылауда болатынын жазады. Аңдушыны Тезек Султанға ғана емес, 1867-1868 жылдары ел арасында сыйлы, беделді деген ақсүйектердің бәріне қойды. 1864 жылы Шығыс Түркістандағы қазіргі Қытай жеріндегі ұйғырлар мен дүнгендер сол кезде Қытай билігіне қарсы бас көтерген болатын. Сол кезде де Тезек қатаң бақылауға алған. Яғни бұл біздің қаншалықты орыстың билігін мойындап отса да өзінің мұсылман халықтарына бүйрегі бұратындығы. Яғни осындай желеумен 1868 жылы өзінің Тустас інісі Ғазиболат Валиханов екеуін қапалдағы түрмеде Тезекті бір ай қамауға салып, яғни бұл тергеу сот процесі 6 айға шейін созылған. Яғни қарап отырып Тезекке ешқандай тағылған айыпты мойындамаған. Содан кейін Ресей билігі 6 айдан кейін тергеу ісін тоқтатып, Тезекті қайтадан билікке араластыруға мәжбүр. Ел ағаларынан үрейленетіндей бар еді. Бұл Ресейдің Жетісудың бір бөлігін Қытайға беріп, шекараны айқындап алуға кіріскен кезеңі болатын. Жер үшін қазақ атқа қонса отарлау саясатын жүргізу тығырыққа тірелетін еді. Тезек секілді тұлғаларды қамау арқылы қорқыту айлалы тәсіл болатын. Сол Қытайға маза бермеген Таранши Дунганды біртіндеп Жетісуға көшіру саясаты біртіндеп жүзеге аса бастады. Олардың алғашқы легі 1881 жылы Тезек төре көз жұмғаннан кейін 2 жыл өткенде жүзеге асты. Бұл Тезек Султан жайлы орталық мемлекеттік архивте сақталған құжаттар, руаралық шайқастар, озбырлық мәселесі жазылған. Албан Суан болысының аға Султаны Тезек төре Нұрәлі оғлы Аблайхановтың мұсылманша жазған хаттарын тілмаштар орысшаға аударған. Тезек төренің осы Жетісу өңіріндегі жаңағы саяси өмірі болсын, биліктегі болсын, соның барлығы жаңағы біздің зерттеушілерімізде өте жақсы қамтылған. Шохан Уәлиханов мысалға өте жақсы жазып кеткен ол кісі туралы. Одан кейін жаңағы орыс билігі
әрине енді орыс билігінде ол кісі қызметте болған адам деп есептеуге болады. Сөйтіп Тезек төренің көз жұмған уақыты Қазақтың Қоқан және Қытай ықпалынан ажырап, Ресейдің құзырына өткен тұсына сай келді. Аға Сұлтанның тарихтағы образын аз құжатпен қатар әдебиеттегі орны да айқындай түседі. Бақтыбай, Сүйімбай ақындармен сөз қағысқан Тезек төренің дала демократиясына бейім жан екенін байқаймыз. Албан дулат, шапырашты ел емес пе, ел деген шалқып жатқан көл емес пе, көл толқыса көбігін кетер басып бетіндегі көбігі төр емес пе, төре сайтан болғанда көп періште бір сайтанды қаққанда пер емес пе дейді. Сүйімбай Тезекпен кездескенде елге жасаған зорлығын бетіне басып, сонда Тезек атадан емес еді, жолым өзге, болмады тоқтамасқа мына сөзге. Үн өткір, өзі де бір заржақ екен, жасырмай барлық шынды айтты көзге деп, бабадан келе жатқан дат жолынан алыс кетпегенін мойындайды. Ал Бақтыбай ақын өзінің жұпынылығын менсінбеген Тезекке, дүние-ай, қайран қазақ мен емес пе, ұмытқан шын құдайын сен емес пе, секілді жынды бота елеңдейсің қазақтың алты ауылды дем емес пе дей келе. Алты ауыл деп төренің аузына қараған алталаштың өзі сынды жұпыны күйге түскенін, солардың арқасында айбарланып отырғанын ашық айтады. Белгілі ағартушы ғалым Шоқан Уәлиханов әулиеатаны шаппақ болған Черняев әскерінен бөлініп кеткеннен кейін Тезек төренің ауылына барған. Шоқан мен Тезек аталас туыс. Тезектің бабасы Әділ мен Шоқанның атасы Уәли Абылай ханның Сайман деген әйелінен туған. Сондықтан Мұхаммед Қанапияны Тезек төре құшағын жая қарсы алады. Қарындасы Айсараға қосады. Шоқан сол ауылда Шанханайда көз жұмған. Бұл суретті Шоқан Уәлиханов салған. Тезек төренің қауырсынды бөркінің төбесінде тайшы дәрежесін білдіретін домалақ көктас анық көрінеді. Шоқан салған Аға Сұлтан деген тағы бір сурет төңірегінде аздаған тартыс бар. Бірақ зерттеушілердің біразы оның да Тезек төре кескіні екеніне шүбәланбайды. Ал күмәнсіз тағы бір портретті Семенов-Тяншанскийдің көмекшісі Томскілік Кошаров деген суретші салыпты. Ол жерде жібек шапанды адам сипатталған. Алатауский очерки еңбегінде қазақ көздерінің жанары өткір, бастырылған мұртты, сиректеу сақалды, ашаң өңді, өр мінезді, шешімді, ақылды кісіні көрсетіп тұр. Бет әлпеті бір қарағаннан ақ ұнамды, және тумысынан асып туған зерек екендігі байқалады делінген. Болыстыққа таласудың салдарынан бауырмал қазақ шоқпар сілтесуге, керек десеңіз, бірін-бірі өлтіруге дейін барды. Қазақтың бірінші іштей бұзылуы осыдан басталды. Абай осының бәрін көрді, өкінер уақытымыз болды ғой деп қынжылды. Өйткені Абайдың бүкіл өмірі осы жүйеде өтті. 18 жыл өзі де болыс болды, би болды. Ақыры бәрінің баянсыз екенін түсініп, өз еркімен биліктен кетті. Өйткені патша үкіметінің сұрқия саясатын терең түсінді. Ғалым Мекемтас Мырзахметұлы Тезекпен замандас Абай хакімнің заманын осылай сипаттаған. Бұл жүйе 1867 жылдың соңы мен 1868 жылдың алғашқы жартысында енгізілген. Жаңа ел басқару тәртібі мынандай құрылымдардан тұрды. Болыс, билер, ауылнай, билер, елу басылар, он басылар. Басқару жүйесі жөн ақ көрінгенімен елді ыдыратып, ырылдастырып ұстауға тиімдеді. Шар үшін таласқан атқамінерлер қолдау іздеп Ояздың табалдырығын тоздырумен болды. Патшалық Ресейге керегі осы еді. Бас аяғы 10 жыл ішінде Қытаймен келісім жасалып, Жетісудың біраз бөлігі сол елге беріліп шекараны айқындап алды. Тезек төре жанын сала қорғаған Құлжа өңірі де кетті. Ал төре қайтыс болғаннан 2 жыл өткенде 1881 жылы саяси ұпай жинаған Ресей Қытайға сес көрсету үшін Дүнген мен Тараншының бір бөлігіне Жетісуға қоныстануға рұқсат берді. Тезектің қол астында болған қазақтың біраз бөлігі жері тарылған соң шекара асты. Жетісуда қызмет еткен бір ірі тұлғаның саяси аренадағы ғұмыр парағы осылай жабылады.